Сәуірдің 26-сы күні солтүстігіміздегі алып көрші елден қазақ жеріне ерекше икона келінді. Иса пайғамбардың шешесінің иконасы саналатын жәдігер бүгін Қарағанды қаласына келіп жетті. Бұл киелі православ жәдігері қаламызда мамырдың 11 мен 12 аралығында болады. Аңыз бойынша бұл иконаның отбасындағы қиындықтар мен түрлі дерттерден құтқаратын қасиеті бар екен. Святовведен шіркеуінің қабырғасында қасиетті иконаның келуіне байланысты құдайға мінәжат ету рәсімі өтті. Мұнда жиналған халықтың қарасы да көп болды. Олардың барлығы православ жадыгеріне табынуға келген. Богородица Умягчение злых сердец иконасы православ әлемінде аса танымал. Иконада Иса пайғамбарды дүниеге әкелген әйелдің жүрегін жеті қылышпен тіліп жатқаны бейнеленген. Соңғы 20 жыл ішінде икона бетінде майлы тамшылар өзінен өзі пайда бола бастапты. История этой иконы начинается. Бұл иконаның тарихына 20 жыл толған дүкеннен барып алған болатынбыз. Көмек сұрап келген ғибадат жасаушы өзіне тиісті көмек алғаннан кейін бұл иконаның ерекше қасиеті барын білдік. Қасиетті иконаны қазір түрлі елдерде, шіркеулерде көрсетуге шақырады. Әулияна иконасының алдында қала тұрғындары тағзым етіп жаратушыдан көмек сұрайды. Келген жұрт жақындарына деген махаббатты жоғалтпай, жамандықтан сақтасын деп тілейді. Мы знали, что привезли святыню Богородицу. Без Богородицы дам көмек сұрап келдік. Ешкімді назардан тыс қалдырмайтынына сенеміз. Келген мәселеміз шешіледі деп ойлаймыз. Әулие Богородица бәрімізге көмек береді. Айта кетейік, ғажайып икона бұған дейін әлемнің бір қатар елдерінде болып келді. Мәселен, Ресей, Қиыр Шығыс, Камчаткада, Алтай мен Жайықты аралаған. Европада және де еліміздің қалаларында да болып қайтты. Эта святыня отмечена. Бұл ғажайып икона өзінің түрлі қасиеттерімен көзге түсті. Адам сенгісіз ғажайыптар жасаған. Біріншіден көптеген келушілер жан тыныштығына ие болды. Ал екіншіден жазылмайтын дерттен осы иконаға тағзым етіп айыққан адамдар да бар. Қала тұрғындарының назарына ғажайып иконаға қарағандылықтар мамырдың 12-сі сағат 16:00-ге дейін тағзым етуге мүмкіндіктері бар. Айжан Ералқызы, Олжас Ғаббас, Дастан Шайнин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.